Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріңіз. Облыстық самғау байқауының жеңімпаздары анықталды. Төрт аталым бойынша арнамыздан 9 адам үздік шықты. Қауіпсіз конструкциялар Талдықорғанда балалар ойын алаңдарын жасайтын цех іске қосылды. Жоғары жылдамдықты интернет жыл соңына дейін облыс аумағында 220 елді мекен желіге қосылады. Өңіріміз өрлеп тұр. Өмір айдың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткішімен республикада үздіктер қатарында. Жеті негізгі бағыттың бесеуі бойынша ауқымды жұмыстар атқарылған. Экономикалық сектордың жыл қорытындысы премьер-министрдің төрағалығымен өткен селекторлық отырыста шығарылды. Жалпы қабылданып жатқан шаралар алқасында ел экономикасында даму байқалады. Мәселен, өңдеуші өнеркәсіпте 3.3%, оның ішінде тамақ өнімдерінің өндірісінде 3.6%, фармацевтикада 39.5% өсу бар. Тау-кен секторының маңызды бағыттар бойынша онда да оң серпін сақталып отыр. Қызметтер секторы орнығып, біртіндеп қалпына келе бастаған. Сауда-саттық 17.1%, мекендеу мен тамақтану 10.5%, байланыс 4.5%, және тағы да басқа салалар алдаға жылжыған. Жалпы пандемияға қарамастан ел әлеуметтік экономикалық дамуда жақсы көрсеткіштер көрсетіп келеді. Үкімет басшысы бюджеттің кіріс бөлігін қамтамасыз етуде жоспарды 100% орындау. Сондай-ақ жыл соңына дейін бюджет қаражатын толық және тиімді пайдалану қажеттігін атап өтті. Бұл бағыттың жұмысты жұмдастыру үшін сіздер барлық қажетті механизмдер бар. Бағаларды тұрақтандыру мәселесін үнемі бақылауды ұстау қажет. Әлеуметтік экономикалық дамудың жоспарланған көрсеткіштеріне қол жеткізу және мемлекет басшысы белгілеп жіберген міндеттерді тиімді іске асыруды қамтамасыз ету үшін барлық өңірлер әкімдері нақты шараларды қабылдауы қажет. Ағаш кескендерге заң қатаңдатылды. Енді қызыл кітапқа енген ағаш заңсыз кесілсе салынатын айыппұл 6-дан 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайтылды. Қылмыстық жауапкершілікке де тартылуы мүмкін. Осыған байланысты премьер-министр экология, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, қаржы министрліктері және облыс әкімдіктерімен бірлесіп, 2 ай ішінде ормандарды молықтыру мен орман өсірудің кешенді жоспарын әзірлеуді тапсырды. Облыс әкімдеріне 5 жыл ішінде орман қорына 2 миллиард елді мекендерге 15 миллион ағаш отырғызу тапсырылды. Бұл Қазақстанға 2018 жылы қосылған жаһандық Bond Challenge бастамасы шеңберінде елдегі орман жымылғысының деңгейін арттырады. Алматы облысында самғау байқауының жеңімпаздары марапатталды. Шығармашылық додада Жетісу телеарнасының ұжымы 4 номинация бойынша үздік деп танылды. Бұл Ақжолтай хабарды жаңағана Меруерт Қыдырбайқызы жеткізді. Әріптестеріміз қандай аталым бойынша жеңімпаз атанды? Тілші айтсын. Биылғы самғау байқауы Жетісу телеарнасы үшін табысты болды деп айтуға болады. Ұжымның 9 қызметкері жүлделі болды. Оның 4-і бірінші дәрежелі марапаттар. Бірінші орын Тоқтасын Мұхит, Жетісу телеарнасының веб редакторы. Дәстүрлі байқау самғау биылда өтті, 4-ші жыл. Мақсаты айқын, бұқаралық ақпарат құралдарына қолдау, көкейтесті тақырыпты көтеріп, аймақ дамуында ақпараттық үлес қосқандар еңбегін лайықты бағалау. Қолдаушысы облыс әкімі Амандық Аббасұлы. Жүлдегерлерді әкім орынбасары Рустам Әлиұлы марапаттады. Сондай-ақ жақсы жаңалықпен де бөлісті. Білесіздер, Амандық Аббасұлы облыс басшылығы жалпы бақ саласына, журналистикаға, әріптестерімізге өте үлкен қолдау білдіреді. Самғау премиясын бастаған кезде жалпы мен үлкен қолдау көрсеткен Бейсен ағам. Соқсы қолдап, осындай премияның арғырай жалғасын табуын атсалысқан. Сол себептен жаңа Амандық Аббасұлы тапсырды. Биыл 11 номинация болса, келесі жылы, Құдай қаласа, 12 номинация болады. 12-ші номинация Бейсен ағамыз көптен көтерген әлеуметтік саладағы отбасылар басқа мәселерге тақырыпқа осы Бейсен Құранбек номинациясы болады.
Жалпы байқау 11 аталым бойынша өтті. Сайыста 120-ға жуық жұмыс таразы табағына тасталды. Үздіктері анықталды. Озық 31 жұмыс қатарында әріптесім Сәния Бақытқызының да материалы бар. Жеңісін құтты болсын, Сәния. Енді әсеріңмен бөліссең. Рахмет, Меруерт. Өте қатты қуанып тұрмын. Жалпы осы журналистика саласына келгеніме 4 жылдан асты. Сол 4 жылдың ішінде алып отырған бір осындай салмақты марапаттардың алғашқысы. Енді менің дайындаған жалпы осы жерде жүлде алуға мүмкіндік берген бағдарламам арнайы репортаж деп аталады. Ол жерде біз COVID туралы жалпы қазіргі пандемия кезінде отбасынан жырақта, үш ай бойы ауыр індетпен күрескен дәрігерлердің өмірі жайлы түсірген болатынбыз. Бізге марапат беріп, ынталандырып жатқан облыс әкімі Амандық Ғаббасұлына алғысым шексіз. Бұны мен тоқтамаймыз, ары қарай еңбек етіп, одан да биік шыңдарды бағындыруға тырысамыз. Өзге номинацияларда бірінші орында Атлана Исаева, Мүлдір Мұратталинова, Әсет Қалымов, Ерлан Алиасқаров, Абаған Болатбектер иеленді. Бұл қатарда аудандық дәстүрлі баспасөзде еңбегі сіңген аға буында бой көрсетті. Журналистика саласына қосқан үлесі үшін Мәулетхан Ахсанов ардагер журналист атанды. Ал Кербұлақ жұлдызы газетінің бас редакторы Ләйла Оңалбаева самғаудың бірінші дәрежелі жүлдегері. Өткен жылы да алған еді, биыл да мақсатты марапатына қол жеткізді. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп жатқан облыс әкімі Баталовтың журналистер арасындағы жүлдесіне екінші жыл қатысып отырмын. Бұған дейін екінші орынды иеленген болатын. Сол кезде қайтсем де бірінші орынды алам деген болатын. Биылғы жылы міне үздік тілші номинациясы бойынша бірінші орынды иеленіп отырмын. Осы байқауды журналистер арасындағы осындай байқауды ұйымдастырған облыс басшыларына үлкен алғыс айтамын. Самғауда 2-3 мәрте жұлдызы жанғандар бар. Бірі Шалқар Құсайынов. Пандемиямен күресте ақпарат майданындағылар тіршілігін бейнеленген ролигін қазылар жүлделі бірінші орынға лайық деп таныпты. Ал Қайрат Қазтұрғанов ұлы жеңістің 75 жылдығына орай түсірген бейне материалымен екінші орынды иеленді. Жалпы телеарна ұжымы олжалы. Үздік бейнеклип өңдеушісі аталымындағы жүлделі орынның барлығы телеарна инженері мен режиссерларының еншісінде. Олар Данияр Тоқымтаев, Ерлан Шақпаев пен Данияр Мұстафаев. Екінші орын Мұстафаев Данияр. Айнұр Төлеу әдебиет пен адамзат бағдарламасының жүргізушісі, Жетісу радиосының бас редакторы, көзі қарақты көрерменнің сүйіктісі, байқауда самғаған ақпараттық саладағы әріптестерін жеңістерімен құттықтады және өз жүлдесін Жұматай Жақыпбайұлына арнады. Жеңімпаз екенімді естіген кезде өзім үшін қуанған жоқпын. Мен ең алдымен Жұматай Жақыпбаев, яғни Жетісу өңірінің бренді, қазақ поэзиясының қағаны Жұматай Жақыпбаевқа арналған деректі фильмімнің орын алғаны үшін қуандым. Себебі қазақ поэзиясының қағанына биыл 75 жыл толар еді. Біз оны міндетті түрде атап өтуіміз керек болатын. Сондықтан да осы фильмнің мен бағаланғанына қарап, дәл самғау байқауында Жетісу өңірінің әдебиеті мен мәдениетін түсінетін азаматтар төрелік еткеніне көзім жетті, сондықтан да алғыс білдірем. Жалпы үздік тележурналист номинациясы бойынша жүлделі орынның түгелі облыстық Жетісу телеарнасының қоржынында. Арнайы репортаж, ұлт құндылығы бағдарламаларының жүргізушілері жеңімпаз. Олар Сәния Бақыт пен Аяулым Мадиканова. Ал жылдың үздік блогері, телеарна сайтының бес аспап маманы, журналист Мұхит Тоқтасын. Ол дәл осы байқауда екінші мәрте үздік блогер атанды. Шын мәнінде самғау мына Жетісу журналистикасындағы Оскар сыйлығы іспетті, оны алуға әркім талпынады, қарай кетеді. Мен осы жазда атақты Көлсайға барып қайттым. Көлсайдың ерекше әсем табиғатын көзіммен көріп қайттым. Сосын сол сапардан алған әсерімді қағаз бетіне түсірдім. Оны әлеуметтік желіге пост ретінде жазып жарияладым. Сол материалымды осы байқауға ұсындым. Қазылар алқасы үздік деп танып та ерекше қуаныштымын. Барша жүлделі болған әріптестерімді құттықтаймын.
Марапаттау салтанаты өтті, өнерпаздар өнер көрсетті. Жалпы жыл сайын журналистерге құрмет ерекше, берілетін сыйлық қоры да қомақты. Байқау келесі жылы да жалғасады. Не нәрседе тұрақтылығымен бағалы, дәстүрімен құнды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкентші, Жетісу телеарнасы. Жыл соңына дейін облыс аумағында 220 елді мекен жоғары жылдамдықтағы интернет желісіне қосылады. Алматы облысында талшықты оптикалық байланыс желілері бойынша ауылдық елді мекендерді интернет желісімен қамту жобасы аяқталды. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте айтылды. Қазақ телеком компаниясының директорлы хабарлады. Осы уақытқа дейін жоба бойынша өңірдегі 159 ауылда 2140 шақырымға жуық оптикалық интернет желісі төселді. Нәтижесінде 162 мектеп, 144 аурухана, 414 мемлекеттік мекеме ғаламтор жүйесін пайдаланып отыр. Жетісу өңірінде байланыс мүлдем жоқ ауылдарда интернетке қол жеткізу мәселесі де шешілуде. Жыл соңына дейін 84 елді мекенде ұялы байланыс мұнараларын орнату арқасында мобильді интернетпен қамтамасыз етіледі. Мұның барлығы цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Ал келесі жылы? Келесі жылы қалған 95 елді мекенге сол жұмыс ары қарай жалғасын табады. Жылдың аяғына дейін ол жұмыс та бітеді. 159 елді мекен және Транстелеком компаниясы 61 елді мекенге сондай оптикалық талшықты байланыс таратып жатыр. Сонда 220 елді мекен біздің облысымызда оптикаға қосылады осы жылдың аяғына дейін. Қалғандары ұялы байланыс арқылы келесі жылы және биыл жылдың аяғына дейін, келесі жылы жылдың аяғына дейін жоғары жылдамдықты интернетпен қамтамасыз етіледі. Талдықорғанда ойын алаңдарын шығаратын цех іске қосылды. Балаларға арналған түрлі конструкциялар қауіпсіз, әрі үй аулаларына апарып орнатуға да ыңғайлы. Құны 1 миллион 600 мың теңге болатын алғашқы өнімдер қала басшылығына ұсынылды. Бұл ойын алаңдары заман талабына сай жасалған, кез келген көп қабатты үйдің қажетті атрибуты. Соңғы жылдары Талдықорғандағы барлық балалар алаңы осы сынды құрылғылармен абаттандырылды. Алайда қажетті конструкцияларды Ресей мен Қазақстанның басқа қалаларынан жеткізуге тура келді. Ол үшін жол тасымалына көп қаражат жұмсалды. Осыны ескерген жергілікті кәсіпкер өз цехін ашуға шешім қабылдаған. Қазір серіктестік алғашқы өнімін сатылымға шығарып отыр. Это только первые изделия. Бұл біздің алғашқы өнімдер. Көктемнен бастап ағаш оятын машиналар сатып алдық. Шеберханаға ұстады алдық. Ақырында ойын құрылғыларын шығарып жатырмыз. Карантин басталғанда өндіріс орнын жабуға тура келді. Осы күзден бастап жұмысқа қайта кірістік. Біздің өнімдер басқа мемлекеттермен, алыс қалалармен салыстырғанда өте арзан. Жалпы өндіріс орнында 14 заманауи станок бар, 30 адам жұмыспен қамтылған. Ойын алаңдары сапалы материалдардан жасалды. Олар экологиялық, таза және балалар мен ересектердің денсаулығы үшін де қауіпсіз. Мұнда келген әрбір адам өз қалаған конструкцияны таңдай алады. Қазіргі уақытта кәсіпорын дизайнерлері шағын сәулет формаларының бірегей үлгілерін жасауда. Мұнда жақсы сапа бар. Бәріңіз цехті көрдіңіздер. Жұмыс істейтіндердің барлығы талдықорғандық шеберлер, жергілікті өзіміздің жігіттер. Олардың осындай ойын алаңдарымен талдықорғанды және жақын аудандарды қамтамасыз ете алатынына көзім жетеді. Шеберхана дизайнерлермен және менеджерлермен бірге әр тапсырыс беруші өзінің тапсырысы бойынша жеке жұмыс жасай алады. Мұндағы қызметкерлердің басты ұстанымы сапа, қауіпсіздік және тұтынушының алғысы. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Тәуелсіздік әр қазаққа қаланған мамандықты еріп, сол салада еңбек етуге, жетістікке жетуге мүмкіндік берді. Мәжіліс депутаты Майра Айсинаның пікірінше, енді әр қазақстандық тәуелсіздікке мен не бере алам деп қарекет етуі тиіс. Бұл тек қана мен ел маған не берді демей, елге мен не бердім деген сондай сұрақты қоюға нағыз кезең осы деп ойлаймын. Сол себепте бар біздің елімізге, халқымызға мен тілейтінім ең бірінші әрине тұрақтылық. Әрине бірлік, әрдайым бәріміз қазақ болып сыйластықта болайық, бір-біріміздің жетістіктерімізді әр қарай көтере білейік, әр отбасына тілейтінім амандық. Бүгін тәуелсіздік күні қарсаңында желтоқсаншыларға құрмет көрсетілді.
Аудан қаладан арнайы шақыртылған 11-ін облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли қабылдады. Егемендік таңы үшін ардагерлерге алғыс айтып, ақшалай сыйлықтар үлестірді. Мерекелік басқосуда олардың ерлігі, азаматтық жолындағы қайсарлықтар айтылды. Өз кезегінде желтоқсаншылар егемендікке арнаған жыр шумақтарын оқып, көпшілік көңілін серпілтті. Айта кетсек, қазіргі таңда облыста 156 желтоқсан оқиғасының куәгері бар. Мен облыс әкіміне үлкен алғысын білемін, барша желтоқсандардың атынан. Осындай бізді ұмытпай, мынандай қиын жағдайда, осындай қиын жағдайға қарамай, бізді марапаттап, мәртебемізді бір көтеріп жатқанына. Желтоқсандар қоғамдық қоры, 32 адамымыз бар құрамымызда. Көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Осы біздің тәуелсіздігімізді асқақтатып, өскелең жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беру мәселесі бойынша біз көптеген іс-шараларды өткізіп жатырмыз. Тәуелсіздік күніне орай облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері марапатталды. 19-ына шен берілді. Көп алдында абыройлар асқақтады. Аталған шара облыстық Сүйінбай атындағы филармония ғимаратында өтті. Салтанатты жиында Алматы облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаменті бастығының орынбасары сөз алды. Сала мамандарын мерекемен құттықтап, егемендіктің қадыры әрқашан асқақ екендігін айтты. Жалпы өңірде тәуелсіздік күніне байланысты ерен еңбек еткен 45 маманға алғыс хат табысталды. Марапат соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Биылғы жыл өзі қиын кезеңді жыл болды. Сондықтан да мекеме біздің қызметкерлеріміз қандай да болмасын қиындықтарға қарамай, карантин жағдай, басқа талаптардың барлығын сақтанып, осы қызметтен өзін тиісті дәрежеде атқарды деп ойлаймын. Президентіміздің көп үлесі сол кісілердің жаңағы саяси білімділігінің арқасында деп ойлаймыз. Департамент қызметкерлері барлық азаматтардың атынан сол кісілерге мың алғыс, ел басына президентіне біздің. Қапы қалмаңыз, оқырман. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы кітап құмарлары арасында байқау жариялайды. Яғни Жетісу кітап құмар өлкесі атты онлайн сайысқа 3 буын өкілдері қатысылады. Олар жоғары сынып оқушылары, студенттер, жастар мен ересекте тұрғындар. Жалпы сайысқа қатысушылар 2 кезең бойынша сынға түседі. Бірінші кезеңде 9 бен 11 сынып оқушылары Ұлы Абайдың қара сөздері мен Мұхтар Мағауиннің бір атаның балалары шығармасын оқса, ал білімгерлер мен ересектер Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындарының көзқарасы туралы трактат оқиды. Және тізімде көрсетілген көркем әдеби шығармадан бір кітап оқиды. Жалпы кітап құмарлар бәсекенің бір ерекшелігі қазақ және орыс тілінде жазылған шығармалар тізімі бойынша оқырманның өзіне ыңғайлы тілді таңдау еркіндігі берілген. Яғни қатысушылар өз оқыған кітабынан қысқаша мазмұн жазып өткізеді. Осылайша жобаға қатысып, жүлдегер атанып қана қоймай, кітап оқып, сөздік қорының молайтасыз. Айта кетейік, сайыс жүлдегерлеріне планшеттермен бірге бағалы кітаптар беріледі. Ал байқау 23 желтоқсанға дейін жалғасады. Жалпы ақылына ақыл сұрамайтын кітап. Сондықтан біз осы кітапта барлық құндыңгелі жазылып кеткен осы күнге дейін. Сол жазылған еңбектерді әсіресе жастарға, мектеп оқушыларына жеткізу, қолына кітап алып, кітап оқу. Енді бүгін таңда көріп отырсыздар ғой, жастарына әлеуметтік желіде, YouTube-та, өзгеде мына электронды құралдармен көп уақытын өткізеді, уақытын жоғалтады. Ал кітап оқығанға жетпейді. Сондықтан біз Жетісу жастарын әсіресе осы кітап оқуға шақыру, Жетісу өлкесінде кітап оқу мәдениетін қалыптастыру жағы басты шарты және мақсатымыз осы. 9-шы желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес күні атаулы күнге байланысты сала қызметкерлері бас қосты. Облыс аумағында атқарылып жатқан жұмыс пен маңызды жобаларды айтты. Алматы облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күзет қызметінде 293 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Оның ішінде 245 қылмыс сыбайлас жемқорлық. Жабық қылмыстардың ішінде бойынша жалпы шығын 4 миллиард 900 миллион теңге. Қазіргі уақытта бұл соманың 85% өтелген. Мұндай деректі өңірдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының орынбасары айтты. Жандос Жұмабаев мұндай сипаттағы қылмыстарға жол бермеу үшін агенттік жұмыс алгоритмдерін толықтай қайта қарағанын атап өтті. Жалпы агенттік мамандары үйінді ескерту профилактикалық бағытқа баса назар аударады. Оның ішінде мемлекеттік органдар мен ұйымдардың сыбайлас жемқорлық тәуекелдері мәніне мониторинг.
Сондай-ақ бюджет қаражатын ұтымсыз пайдалану жөніндегі шаралар. Осылайша жыл басынан бері департамент 194 сыбайлас жемқорлық тәуекелін анықтап, 2,5 миллиард теңгеге жуық қаражат үнемделді. Бастапқы бағытта біздің жұмыстың 80%-дан астамы қазіргі кезде осы жемқорлықты болдырма алдын алу фактісіне. Яғни біздің айтайын дегеніміз, бұның алдында көбінесе жемқорлықты адамдарды жымқырып ұстау, қамау болса, қазіргі кезде осыны көп бағыты алдын алу фактілерін бойынша. Яғни көптеген құрылған, біздің департамент агенттік тарапында құрылған жобалардың аясында халықтың сана сезімін өзгерту ойын біздің өскелең ұрпақтарды тиіс деңгейде тәрбиелеу бағытында. Венецияны су басты, ал Сингапурде 2000 адам мінген кемеде коронавирус анықталды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Венеция тағы да су астында қалды. Тұрғындар бәрі синоптиктердің қателігінен деп отыр. Мамандар аймақта су деңгейі әрі кетсе 120 сантиметрге көтеріледі деген болжам жасаған. Алайда су мөлшері одан асып түскен. Салдарынан шлюздердің қорғаныс жүйесі дер кезінде қосылмай қалған. Алайда су тасқынының ауқымы былтырғыдай емес. Өткен жылдың қарашасында су деңгейі 187 сантиметрге көтерілген еді. Жалпы қазіргі уақытта күн райының қолайсыздығы тек Венеция тұрғындарын ғана емес, Италияның өзге өңірлеріндегі халықты да әуре сарсаңға салуда. Сингапурде круиздік кеме сапарын ерте аяқтауға мәжбүр болды. Өйткені кеме ішіндегі жолаушылардың бірінің коронавирус жұқтырғаны анықталды. Су көлігіне 2000-дай адам мінген. Олардың сапар 4 күнге жалғасуы тиіс еді. Алайда вирус жұқтыру оқиғасына байланысты кеме кері қайтуға тиіс болды. Енді науқаспен қарым-қатынаста болғандардың барлығы оқшауланды. Және де лайнерге мінбес бұрын жолаушыларда экипаж мүшелері де коронавирусқа тест тапсыруға міндетті. Әзірбайжан астанасының тұрғындары енді көшеге есеміз рұқсат арқылы шыға алады. Бұл Қатарда елдің тағы 4 қаласы мен 11 ауданы бар. Шектеу 14 желтоқсаннан бастап күшіне енеді. Қаңтардың 18-іне дейін жалғасады деген жоспар бар. Қазір Бакуге кіру шектеліп, карантин шаралары күшейтілді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Өмірсерік Өмірғали, Жетісу телеарнасы. Талдықорған әуежайында қалалық төтенше жағдайлар қызметкерлері жоспардан тыс жаттығу өткізді. Олар сценарий бойынша өртенген ұшақты тілсіз жаудан залалсыздандырды. Әуе кемесінің ішіндегі адамдарды құтқарды, алғашқы көмек көрсетті. Бұл әуе кемесінің ұшу-қону жолағына апатқа ұшырап қонған сәті. Мұндай кезде құтқарушылар үшін әрбір секунд маңызды. Оқиға орнына жедел жетулері тиіс. Бұл жолы төтеншеліктер санаулы уақытта діттеген орынға жете білді. Он жолаушыны жанған отпен қаптаған қалың қара түтіннен әпсәтте шығарып үлгерді. Алғашқы жәрдем көрсетіп ауруханаға аттандырды. Оқу жаттығуға барлығы жеке құрамнан 33 адам қатысты. 11 арнайы техника жұмылдырылды. Құтқарушылар өртті сөндіріп, зардап шеккендерді эвакуациялауға 7 минут жұмсады. Мұның бәрі ауызбірлік пен жүйеліліктің көрсеткіші дейді сала маманы. Талдықорған қаласы Жетісу аэропортында бізде жоспардан тыс арнайы өрт сөндіру тактикалық оқу жаттығу өткізілді. Жалпы оқу жаттығудың мақсаты тікұшақтың авариялық ұшу-қонуында оған алғашқы біздің іс-әрекетімізді пысықтау. Жалпы талдықорғандық төтенше жағдай қызметкерлері 12 айда осы сынды 44 оқу жаттығу өткізген жылды жоспарға сай аяқтап отыр. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Жуырда Алматыда грек-рим, еркін және әйелдер күресінен Қазақстан чемпионат өтті. Ел біріншілігінде жерлестеріміз жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Жетісулықтар 4 алтын, 3 күміс және 2 қола медаль еншіледі. Осылайша балуандарымыз жалпы командалық есепте 3-ші орыннан көрінді. Бұл тізімде Адлан Асқаров, Демеу Жадраев сынды саңлақтар ерекше өнерімен көзге түсті. Жарыс аяқталысымен оқу-жаттығу жиынын бастап кетті. Қазір шеберлігін шыңдап, тәжірибесін жетілдіріп жатыр. Басты мақсат келер жылы лицензиялық жарыстарға қатысып, Токио олимпиадасының жолдамасына иелік етуді көздеп отыр. Әзірге ел құрамасында бір лицензия бар. Оны былтыр жетісулық спортшы Асхат Дінмұхамедов алып берген еді. Бұл енді қажырлы еңбектің біріншіден жаңағы үкімет тарапынан облыс әкімінің қолдауымен көрсетіліп жатқан көп қолдаудың арқасы деп білемін. Өйткені бәріне сондай жақсы жағдайлар жасалған. Ол спорттың қай түрін алсаңыз да, қазір біздің облысымызда
ауданды жерлерде және облыс орталықтарында үлкен спорт кешендер бой көтеріп қолданысқа беріліп жатыр. Бұл жерде жасөспірім ұлдар мен қыздар, ересектер адамдардың бәрі жаңағы спорт түрлерімен тегін айналысып, осында үлкен жарыстарда жақсы нәтижеге жетуге өз үлестерін қосып жатыр деп айтамын. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.